Елімізде жер тілімін заңсыз сатып, оны иеленгендерге жаза қатаңдатылады. Бүгін жоғары палатада жер заңнамасының ережелерін бұзғандарға жауапкершілікті күшейту тәртібі бекітілді. Оны елемегендер енді айыппұл арқалайды. Мұнымен қоса, елді мекендерде бүгінге дейін оңды-солды берілген учаскелерге мониторинг жасалды. Осы және бірқатар заң жобалары сенат қабырғасында қолдау тапты. Оған барып қайтқан Кәмшат Мұхамеджан жалғайды. Жердің пайдаланылуы мен қорғалуына мемлекеттік бақылауды жүзеге асыратын органдардың енді құзыреті кеңейеді. Заң жобасында оларға әкімшілік істерді қарау мен тиісті жазалар қолдану өкілеттігін беру көзделген. Яғни бүгінге дейін елді мекендердегі жерге әкімдер қожалық етіп келсе, енді олар тікелей ауыл шаруашылығы министрлігінің құзырына қайтарылды. Бұл заң жер заңнамасын бұзған үшін жекелеген баптар бойынша әкімшілік жауапкершілікті нақтылауға бағытталған. Сонымен қатар заң шеңберінде жерді пайдалану мен қорғауға мемлекеттік бақылау жүргізетін органдардың өкілеттіктерін қайта қарау көзделген. Жаңа нормалар жерді пайдалану мен қорғауға қатысты мемлекеттік бақылауды күшейтеді деп сенеміз. Сенатта қолдау тапқан тағы бір заң жобасы елімізге келетін Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің жүк көліктеріне қатысты. Енді оларға тәртіп қатаңдатылады. Жүк көліктеріне навигациялық пломбалар қою мәселесі ұсынылып отыр. Бастама жалған транзит пен көлеңкелі импортты жоюға бағытталған. Сенаторлардың сөзінше, бұл саладағы заңсыздықтың жолын кесіп, салықты арттыру үшін тиімді. Соңғы жылдары елде 20900 жалған транзит дерегі анықталыпты. Демек, шеттен келген әрбір алтыншы көлік импортқа қатысы жоқ тұлғалардың мекенжайына жіберіліп отырған. Біз сол фактілерді анықтағаннан кейін тәуекелді басқару жүйесі арқылы және де басқа да өзіміздің салықтық мониторинг арқылы анықтаған кезде біз осы пилоттық жобаны істеп бастадық. Яғни бұл Қырғызстанмен келіп атқан көптеген жағдайда осы Қырғызстаннан келіп атқан тауарларды бақылау үшін. Соның арқасында сіз айтқан жаңа фактілерді біз бірнеше есе қысқарттық. Яғни 19-20 жылдар болған жалған импортқа қатысты 11 мыңға жуық фактілер болса, біз оны 21 жылы 800-ден аспайтын фактілерге дейін төмендеттік. Қазақстанда сыбайлас жемқорлықпен жымқырылған 120 миллиард теңге мектеп құрылысына жұмсалады. Бармақ басты көз қысты әрекеттен қайтарылған қаражат республикадағы білім ошақтарының күрделі жөндеу жұмыстарын жасауға беріледі. Бұл туралы үкімет басшысының орынбасары қаржы министрі айтты. Ерлан Жамаубаевтың сөзінше, қазір арнайы шотта 120 миллиард теңге жинақталған. Енді оқу ағарту министрлігінің өтінімдері дайын болса, сол бойынша аталған қаржыны бөліп үлестіреміз, деді ол. Бірінші кезекте мектептерге жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Бұл жөндеуді кеңейту үшін белгілі бір жапсарлас жайлардың құрылысын қажет етіп отырған үш ауысымды мектептерге қатысты. Қазір өтініш қабылдау процесі жүріп жатыр. Біз оларды қарастырып болған соң республикалық бюджет комиссиясының қарауына жібереміз. Сосын бұл қаражатты аймақтарға бөлеміз. Сөз соңында Ерлан Жамаубаев екі ай ішінде сырттан келетін тауарлардың құны түсе бастайды деді. Оның пікірінше жалпы экономикадағы инфляция біртіндеп төмендеп келеді. Енді бір-екі айда импорт тауарлардың бағасы біртіндеп түсуі керек деп болжады. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.